Қайырлы кеш аға, біздің кешкі шайымызға қош келдіңіз. Бүгін бізге буын бұрқыратып шайын құятын Гүлназ Ауданбаева. Және сізбен бірге жақсылап отырып, терлеп отырып ішетін Жігерәз берген. Шай ішейік? Жақсы. Ішейік, бірақ енді қандай қара шай сияқты ағамыздың? Қара шай, дұрыс, лайламай ішейік. Жалпы үйде... Үйде кешкі шайды қай уақытта ішесіздер аға? Енді орталау қойдың дұрыс ба? Аха, сол. Толтырайын ба? Айтып құтыламай отырсыз ба деген сияқты ғой. Не ғой? Негізі мен өте шайқор адамдым. Осы біраз уақыт болды азап бүлініп жүрмін. Шайды азайтып, суды көбірек ішу дейтін нәрсені қолға алып жатырмыз. Былай екен ғой, табиғи дүниеге ештеңе жетпейді. Су организмге жетпеген кезде мидың біраз бөлігі судан тұрады, адам денесі судан тұрады. Су жетпеген жағдайда сүйек, жаңағы органдар бір бірінен су алады екен де, соны күрейіп қалатын, қисайып қалатын, соны кесір деп өте бір нанымды қисындығы байтқарылды бірі. Ол шаймен араздасып жүрмін, бірақ араздыққа мен де үйренген нәрсе болмайды. Аға, болмайды. Менің мысалы басым ауырып қысады ішпесем, сізде де солай шығар. Солай болатын осы, бірақ кейін кезде деген мен адам өзінің настройы дейді ғой, кенеуіне байланысты нәрсе. Жалпы менің әкем біздің шайқор болғанымызды ұнатпайтын. Бірдеңеден тәуелді болмаңдар, шайқор болмаңдар, насыбайшы болмаңдар, шылымға ауыс болмаңдар деп. Өйткені мен білемін, осындай осындай бір қиыншылық көрген кезде бір атым насыбай үшін, бір жаңағы қызыл шай үшін беріліп қойып бірудің дегеніне көніп қояды. Осындай жағдайлар болады, адам ештеңеден тәуелді болмау керек дейтін принциптен біздің шайымызбен жағаласатын болмады. Сол жаңағы кейбір нәрселермен әуес болып кеттік. Бірақ қазір қойдым. Шайқорлығымды қойдым, әйтеуір насыбай тастағанда біраз болды. Сонда бірақ дегенмен кешкі шай қай уақытта соны шамамен? Кешкі шай ма? Кешкі шай енді жұмыстан айтып бүйтіп келгенде 7:30. 8:30, 8-дің кезінде ғой телевизор қарап отырып ішетін шай. Қандай әңгіме қозғайсыздар дастархан басында шай ішіп? Дастархан басында ма? Әр кезде әрқалай. Көбінесе мен енді сұхбаттасым собеседник дейді ғой, сұхбаттасымның ағына жығылыңқырап отырып сөйлеймін. Сұхбаттасыңыз кім сіздің? Семьямда өзім. Балаларым болады, жеңгелеріңіз болады деген сияқты. Кейде көп жағдайда кешкі тамақты қазақша алғыша алмайды ғой, біреу шақырып аласың. Туған туыстарын шақырып аласың. Сосын бар ғой, не ғой кім? Гүлназ жігер. Адам сосын тамақ ішіп отырған кезде ашуланып отырып ішеді. Ашуланып отырып ішкен тамақ адамға у болып жабысады өзінің ағзасына. А көңілді отырып, арқа жарқа отырып ішкен тамақ адамға дәру сияқты болады. Сондықтан не болса да өзі көңілді отырып ішу керек. Тіпті араздасып қалса да қош құрсын жүр бар. Шай ішейік шу отырып. Шай ішейік деген сөз ашуды тастайық та көңіл бір мәмілеге тоқтасайық деген сөз. Аға, енді сіз үшнекеден отбасыңыз бар. Шайды енді күнде бір бірейді аралап ішесіз ба? Қалай график? Енді ретімен өзі кәдімгідей өзі ретімен болады ол. Енді оны жария қылып айта беретін нәрсе емес. Енді кейбір енді ол өмірдің заңы жеңгелеріңіздің көңілі кетіп қалар. Бірақ өз ретімен ол бұзылмауға тиісті нәрсе. Өйткені ол біз ойлап тұрған заң, біз ойлап тапқан заңдылық емес. Не по понятиям, по закону живет деген сияқты. Адамда бір заңдылыққа мойынсұнып сол нәрсені қабыл алғаннан кейін содан шықпауға тырысу керек. Ал ол заңдылықтан шыққаннан кейін дүние бұзылады. Дүние бұзылғаннан кейін адамға қасіреттен, қасірет қиыншылықтан қиыншылық келе береді. Сөйтіп ренжіпеуге тырысасыз ғой енді. Аға, мынау жақында бір бұрынғы шенеунік әкеліңіз шай құяйын. Көп әйел алуды заңдастыру керек деп тағы да көтерді, осы айтылып жүрген тақырып қой. Сосын енді көп құюды де заңдастыру керек деп мен әйел басымен айтайын, мен үшін абсурд нәрсе сонда да. Гүлназ, сізге абсурд болып отырса басқаға не болмайды? Өзі табиғатқа қараңыздар. Енді жеңіл хабар ғой, мен айта берейін. Табиғатқа қараңыздар. Айғыр көп пе, бие көп пе, мекен көп пе, қораз көп пе. Өз дүниенің бәрін қарап отырсақ, өзі біз үлгі алатындай қылып жаратқан ғой. Өзі шіркейде де мысал келтіруге Алла ұялмайды дейтін Құранда сөз бар екенін білесіздер. Сонда жан жағыңызға қарап отырсаң солай. Енді кейбір нәрсені осы дүниені өзі түрткілей бергеннің өзі жақсы емес. Өйткені бүгінде Қазақстан қоғамында әйелдердің ықпалы өте күшті. Әйелдердің ықпалы күшті болып тұрғанда бұл мәселені қозғау саяси пайдадан айыру дейсіз ба, я болмаса пәлеге қалу деп ойлайсыз ба, қалай десеңіз де солай. Бірақ бір білетін нәрсе бар, өзі ата бабадан қалған салт болғаннан кейін. Бұған енді біздің ұлттық дәстүріміз, салт санамыз, дініміз осыған рұқсат беріп отырғаннан кейін. Және бұндай нәрсе тарихта болған.
Абайдың өзі айтады, атадан алтау, анадан төртеу, жалғыздық көрер жерім жоқ деген, Құнанбайдан алты адам. Ал Ұлжаннан туған, мысалы үшін, төртеу өтік деген сөздің өзінде, Абайдың басынан өткен нәрсе, мысалы үшін. Онда тұрған іштеңе жоқ. Ал енді заңдастыру жақсы. Ал заңдастыру жақсы. Ең басы, мен қазір еркін осы эфирден айтып отырым. Енді елдің бәрі білет, полигамды некеде екеніміз, мысалы үшін, ең басы бұған қиын болмағаннан кейін қою керек қой. Керек емес дейсіз бе? Жатқан жыланның құйрығын неге баса беретінімді түсінбеймін. Балаңды атыңа жаздыруға мүмкіндік берсе, мешіттен барып некесін қидыруға ешқандай. Сол жеткілікті деме. Ол жетіп жатқан дүние, ешкім баласынан бас тартып жатқан жоқ. Енді қарап отырсыз, енді көп күйеулік деген өзі адам ақылына, санасына, жынды ма, еселен ба, ол қалай болады, ол қалай болмақ сонда, ол баланың әкесі кім болмақ, не бәлі өзі? Енді еріккен. Жарайды, ағайын жақсы, осындай тұрмыс, бұл жерде бір жағынан кәрі қыздар көп деп жатыр. Кәрі қыз демекші, біреудің жаңағы ашынасы болғысы келмейтін, немесе біреудің отбасына кесірін тікпеттеді ау деп, екінші, үшінші әйел болғысы келмейтін қыздар бар. Олар өзінің қазағына тұрмысқа шыққысы келеді бірақ. Әрі күтеді, бері кетеді, ол қазақ келмейді, жолықтыра алмайды, сөйтіп күдер өзіліп, жалғыздықтан енді жаны құлазып, шетелдің жігітіне тұрмысқа шығып жатсашы. Енді Гүлнәр, сен айтып отқан мәселең өте терең мәселе. Әрине. Бұл өте бір ұлт үшін маңызды, тіпті маңыздылық реті бір екінші орнынан кем емес деңгейде тұрған дүние. Шынында да өте талантты қарындастарым бар менің. Көбінесе осы журналистика саласында, әртүрлі осы телевидение саласында, басқа да бір осы шенеунік болып жұмыс істеп жүрген тамаша, өздері дарынды, өздері әдемі ақ. Қай жағынан болсын келеді, бірақ кезінде оқу оған өйткен-бүйткен көгөтікті менсін беген, көгөтікті менсін беген, көгөтік кездес беген, бір нәрсенің артынан жүгінде уақыт өтін керек болып қалғанда, бір басын көтерген кезде, жасы 25-тен асып кеткен кезде, қиын алып қалып жатқан жағдай жоқ емес негізі. Бұған ол ел болып жұрт болып ойлану керек кейде. Біз ренжиміз ғой енді, басқа ұлтқа тиіп жатқан, мысалы мен қазақтың азаматы ретінде, мен жүрегім ауырады, қызғанамын. Бірақ дұрыс па? Амалсыздан тиіп жатса? Амалсыздан деген жоқ, енді өзі мұсылманына тиіп жатса, басқаға тиіп жатса ештеңе етпейді. Мысалы испандыққа тиіп жатса? Жоқ, білмеймін, менің болмысым... Азамат ретінде ғана пікір? Болмысым ретінде. Болмысым қабылдай алмайды менің басқа ұлтқа қазақтың қызын шыққан. Мен қате екенін білемін. Обал, ол басқа елдің, басқа жұрттың байшықында отын оттап... Бірақ жаңын түсінесіз, солай ғой? Енді түсінбегенде қайда барасың. Кейде бір өзбекке тиіп жатады, ұйғырға, түркке тиіп жатса, жайты өзің. Ал енді қайдан испандыққа Қытайға деген менің орысқа деген басқа Қытайда 40 миллион еркек қыз жүр дейді. Енді көрмейсіз бе? Бұл өте бір ауыр мәселе. Ауыр мәселе болғаннан кейін бұл жерде бір нәрсені әрине қазірден тыңдап отқан мен келіндерім мен жеңгелерім біраз иттің қарасым сондай көрінім әбден ақ деймін, бірақ бізде бұдан да қымбат нәрсе бар, сосын мына өзі жағынудың шүтірі болады кім? Бастыққа жағыну болады. Мәнсәбім өссін деп, байға жағыну болды, ақшалайын деп. Үшінші бір қорқынышты жағыну бұл, көп көр жағыну, публикаға жағыну. Публикаға жағыным деп, аузына тұрған ақиқатты айтпай қалады кейбіреулер. Көкпе жақпай қалады екен деп, ақиқатты жасыратын жағыну болды, бұл да өте бір жаман жағыну. Осы жағынудың кесірінен кейбір ақиқаттар айтылмай жатыр. Шынында да қазақтың қыздарын бұлай жүргені өте бір ауыр мәселе. Бір қиын мәселені қазір айтып отырмыз. Бәрі қыздар қайтыңызды түпкілін қыздар қиналып жатыр. Қыздар қиналып жатыр. Бұл мәселе міндетті түрде шешілу керек. Сосын бұл деген еркенің шаруасы емес. Негізі, былайша айтқанда, көбіне келілі семья құру дегеніміз үлкен жауапкершілік. Ертең ұрпағын татулығын ойлау ол былай. Халықтың санын көбеюін ғана ойлау емес, ертең ұрпағын жақ-жақ болып бір-бірімен қырқысып алса, Құдай содан сақтасын. Оның бәрін ойластырып алу үшін ана қалтай ағам бір керемет сөзі бар, ақылы бар дейді, сүйекті үш таралдың шығатын жермен өлшеп алады дейді. Мен де ағамен негізі келісем, шыны керек, әрине, бір жағынан қыздарды да түсінесің өйткені шыны. Солғы мен айтып отқан. А екі жағынан әрине енді өзінің қара көз қарындасын көрген кезде сондай. Мен бұл жерде не айтқым келіп отыр, аға жақсы түсінікті, мысалға жігер сен қараш, қазір өзің білесің, жігіт Қазақстанда аз, қыз көп. Жігіттердің көбі көкірегін намысып кеткен, өйткені олар эгоизм өте жоғары болып кеткен. Бұл жерде жаңа қызметпен жүріп қалды деп жатсыз, ол қызметпен жүрмей ақ қазіргі жас қыздардың өзінде де бір арасында проблема бар. Қызды жігіттер анау мынау қызды менсінбейтін болды.
Баға үйренбей жүрген жігіттерде бар ғой негізі, былай қарап отырсаңыз. 25 жастан бастап проблема қазы басталады екен, жігіт жоқ деген. Бұл жерде адам имани деңгейіне, парасатына байланысты, Құдайдың қорқынышына байланысты. Кім үйленуге мүмкіндігі бола тұра үйленбеген, ол менің үмбетімен емес дейтін Пайғамбар салсам сөзі бар. Ал қазір тұр бір европалық өмір салтын қабылдап алған сондай, кейде мен қазір үйлену үшін мен үйлі болуым керек, оны қамтамасыз ету үшін менің машинам болу керек, жалақым болу керек. Ол жайсар ба? Одан бұл қыздарға дейін менсінбеушілік қазір бар. Бас екеу болмай, мал екеу болмай дейді қазақ айтады. Ал енді қыздарды менсінбегенде де ол бір-біріне лайық қылып тұр ғой, бәрібір ұлттың адамдары анау ананы мынау мынаны менсінбей тұрған ол шынында да қиын ғой. Сосын ойланбай келіп үйлене салады да көп жағдайда, білесіз бе, қазір ұлттың тағы бір қасіреті бұл айырылу мәселесі. 100 отбасының мысалы үшін 33 отбасы 30% бірінші жылы айырылысады. Бұған байланысты нақты бір өзі елге, жұртқа бір осындай мәселеден ұлттық дәстүріңе, салт санаңа негізделген кәдімгі бір осы мәселеге арналған бір идеология ойдағыдай жүріп жатқан жоқ. Қазір идеология десең шоу қояды, бір тақыр тоғырта қатса айтады, анау ит тулақ бұл мына жаққа тартады, мына жаққа тартады, бір мәмілеге келмейді, екеуі екі ойын екі жағын кетеді, әйтеуір былай қоғамның парын шығардық деп ойлайды, шын мәнінде әркім өз іштеге шешілмейді. Бұл жерде бір жақты дұрыс нәрсені бір үлкен бір сыйлы ақсақалдардың аузынан айтқызу, елге сыйлы азаматтардың аналардың аузымен айтқызу дейтін мәселелер ойдағыдай қолға алынып жатқан жоқ. Өзі айтады, ауруын жасырған өледі дейді, қазір аурудың үстінен түсіп отырсыздар. Сол ауруды жасырмай, енді осының емдеу жолдарын жан жақта ұлт боп, жұрт боп қарастыру керек. Ағам, ұлт жұрт демекші, сіз халыққа жақсы болған сияқтысыз саясаттан кеткеніңіз. Өйткені сіз халыққа нақты қажетті іспен айналысуға уақытыңыз табылып, көбейіп, нағыз спортты көтеретін, ұлттық жаңағы өзіміздің ділімізді көтеретін істермен айналысуға мүмкіндігіңіз көбейген сияқты. Енді ол Гүлназ жалпы біз айтамыз ғой, өзі жыршылық, жаңағы дәстүрлі өнер, атбегілік, көкпар, бүркіт, бұл айналып бүгінде бұл ұлттың рухани құндылықтары дейміз де, және бұл өзі бір тұтас дүние. Оны кейін жіліктеп жүрген өзіміз. Атбегілікке келдім дегенде енді спорт қой, спортқа сенің қандай қатысың бар деген әртүрлі сөздер айтылуы мүмкін. Мысалы үшін әрине енді мен туған Жаңарқада боз өлең көрмеген бала жоқ, диқан байбөйткөсіптің алдынан өтпеген бала жоқ. Атпен қазақты, атпен өнерді, әнмен атты, бір жырмен басқаны ол бір бірін айырып қарау ол қиын нәрсе. Енді өзі жаныңа сіңісті, бір жаныңа жақын нәрсе болған соң бұны бір дамыту қанша бір қиын нәрсе емес, тек қана болған бір менеджерлік подход дейді ғой осы күні. Қазіргі таңда иә осындай бір нәрсе керек. Енді бұл азды көпті енді шенеунікте болдық, депутатта болдық, бұл қай жерде көбірек пайда келтіріп жатырсыз сіздің ойыңызша? Оны ала береді, оған алла. Сіздің ойыңызша енді сіз өзіңізге өзіңіз объективті түрде қарай алатын адамсыз ғой. Әрқайсысының өзінің орны бар, кім әрқайсысының өзінің орны бар. Депутат кезде әрине көп адамның мен тамағына өте көлденең келдім. Өте бір жағдайсыз нашар депутат болдым кейбір атқару органдарының көзқарасымен қарағанда. Шынында да азуына кесе көлденең келмесе тағы болмайтын болдық, қылтанақ сияқты тұрып алғанда. Бірақ ол қылтанақ сияқты тұрылған жоқ. Мен осы неге келгенге дейін осы ұлттық спортқа, мысалы енді жылқының маңайындағы спорт қой, соған келгенге дейін мысалы үшін кезінде алла разы болсын ана Күрішбаев ағамыздың мысалы үшін солардың субсидия бөлуіне, қойға байланысты, қой шаруашылығына байланысты, жылқы шаруашылығына байланысты көп нәрселердің бөлуінде сол жерде себеп болғанына далаға шүкір деп айтамын. Сізге де жаңа субсидиялардың бір пайдасы деген шығар? Әрине, әрине сөз жоқ. Жоқ, ол қазаққа пайдасы деген нәрсенің бәрі маған пайдасы дейді. Неге десеңіз, мен қазақтан басқа негізі жігер Гүлназ, мен қазақтан басқа ешкімге керегім жоқ. Білеміз. Қазақ аман тұрса біздің былайша айтқанда деңгейіміз, дәрежеміз де аман. Қазақ байысын, қазақтың жағдайы жақсы. Қазақ жақсырса, қазақ айтыр, сон тойына бар бөлің айтсаң да айтыр, қазақ қой сен әспет дейтін, сені қайтен, мен орыс қайтеді, мен Қытай қайтеді, мен басқа қайтеді. Сондықтан ол қазақ қазақ деп ұлтшыл болып көрінгенде әр жағында өзің үшін. Аға жаңа енді ұлттық спорт туралы айтып отырмыз, былтыр бір үлкен бір оқиға болды, көкпардан жарыс ұйымдастырылған болатын. Азия чемпионаты. Иә, Азия чемпионаты. Сол көңіліңізден шықты ма? Енді бірінші рет қой, тарихта жігер бұл бірінші рет. Бұрын соңды ондай дәрежеде ол көкпар өткен жоқ.
алғаш өткен нәрсенің кем кетігі болады. Енді сырт көзге келесіз өткендей болып көрінуі мүмкін. Бірақ енді атымсыр өзіме мәлім деген сияқты, әрине олқы түскен жерлер болады. Бірақ енді келешекте ондай нәрсені жібермеу керек деп ойлаймын. А жалпы өзі бірінші рет өткен деңгей үшін енді елдің айтысында өте бір жоғары деңгейде өтті деп айтады. Және енді барлық тақырыптарды қозғап отырмыз ғой. Көп нәрсе қозғалатын ол әлеуметтік желі екен енді баршамызға аян. Жалпы өзіңіз аға уақытыңыздың қанша енді күнде қанша уақытты сіз жұмсайсыз осы әлеуметтік желілерге? Негізі әлеуметтік желі бар ғой, уақыттың бұл нақ соры. Негізі шынында да бір серьезный дейді ғой орысша айтқан кезде. Маңызды. Негізі шаруамен бір дұрыс айналысқан адамға бұл көп жағдайда кедергісі бар. Кейбір нәрселер бар, нервіңе тиетін, жүйкеңе тиетін нәрсе бар. Оған жауап беремін деп кәдімгі күйгелектеніп қалсаң тағы да уақытың кетеді. Бірақ жалпы мынау қоғамның бір пульсі дейміз ғой, тамырын басып отыру үшін білу әлеуметтік желіде болған дұрыс. Бірақ бұны үні бойы қуу, бұнымен ауыру, ана бір қарындасымыз бар айтқан, мен душта тұрған кезде бір қолымда жаңағы себезік тұрады, бір қолымда жаңағы соткам тұрады деген сияқты, ол нәрсе ол қиын нәрсе, ол болмайды. Бірақ негізі меніңше енді айтайын, бір күніне бір 30-40 минутты бөлмейміз, енді бөліп қоямын. Өйткені адам қызығып жыбыршып отыра алмайды. Және хабарым басталардың алдында ағамыз көзім қарап қалсам твиттерде қарап тәуелділік болмаса болды ғой, енді арасында әйтеуір кіріп тұрған жолдау болып отыр, анау болып отыр, мынау болып отыр деген сияқты хабардар болып отыр. Бірақ негізі ойбай, мен ана жерде нан алайын деп жатырмын, мына жерде өкшем қышыды, ана жерде қазір басым бейтін қаратамын деген сияқты, не болса соны жаза беру біртүрлі. Екіншіден адам баласының бойында гүлназ жігер, бір адам баласының бойында өзін өзі көрсеткісі келетін бір адамға біткен қасиет болады. Сол бір елеусіз қалған адамдардың бір көрінетін жері осы болғаннан кейін елдің жаппай жабылуы, сосын кейде тіпті жатып жатар адамдар болады ғой, бір сөз тапқыш, бірақ шығатын жері жоқ болғанда тура тасадан атып жатып жатарлар үшін табылмайтын бір керемет нәрсе осы қазір әлеуметтік желі. Аға, сіз мына ұлыңыз ақшта, ұлы бір Лондонда? Жоқ, ақшта. Ақшта, Америкада оқып жатыр. Екі ұлымда. Екі ұлыңызда. Олар үйленеміз деп жатқан жоқ па? Мен үйлен деймін, бірақ олар енді қиын оқулар. Мұнай саласында, мұнай газ? Былай болды. Басында басқару саласы, мемлекеттік басқару саласы, экономиканы мынау деп сондай оймен барды. Осы жақында осыдан 2.5 ай бұрын шешімімізді әйтеуір өзгерттік. Мен айтамын, елдің бәрі соны оқып жатыр. Бұл қазаққа ядерный физик керек емес пе? Бұл қазаққа энергетик керек емес пе? Біреуің құдай үшін дәрігер бол дедім, енді олар өзі несі тартқан жоқ, табиғат тартқан жоқ. Сосын жатып келіп өзі балаң болса да жалынады екенсің, бір конкретно нақты бір мамандық алдыңдаршы деп. Сосын аллаға шүкір осыдан 2.5 ай бұрын Нұрмұхамбетов ядерный физикаға өтті, сол жаңағы Висконсин медицин дейтін қалады, Висконсин штатында. Сосын ана екінші Нұрдәулет ұлым энергетик. Сөйлесіп жүрген қыздар бар ма екен? Негізі жоқ, жоқ, айтады. Айтады, бірақ ондай ой жоқ. Кәдімгідей қолдар демейді, олар ауыр. Ал Америкадағы оқу несі, оқу үрдісі, жалпы бұл жерде кәдімгідей шындап оқиды. Аға, мынау кішкентай балаларыңыз, олар шетелдің, мысалы енді балапанды көріп-көріп шаршап кетсе, шетелдің мультфильмдерін көріп жата ма? Мен негізі көрсетпеуге тырысамын ештеңені. Бірақ ұрланып көретін шығар енді. Көреді, көреді. Көрсеткенде белгілі бір ғана уақыттар болады. Үні бойы телевизор көре бір, оның біріншіден ағзасына қауіпті. Өйткені телевизордан бөлінетінін білесіздер, ана сәуленің балаға зиян. Екіншіден ол көрсеткен нәрсенің бәрінде бір тағылым бар деген сөз жоқ. Оның үстіне сосын балалар өзі көп жағдайда оқымайды ғой, өзі күні оқуға тырысу керек. Енді қызыңыз қазір? Үлкен қызым қазір 3-ші класта оқып жүр, Зейнебім. Енді күнделікті сабақтан 4 алып көрген емес, өте зерек, өте сабаққа өте жақсы. Өзіңіз бақылайсыз ба, мысалы кел сабақты бүйтейік, оқиық, кітаптың бетін аш деп? Енді бір кереметтей бақылаймын деп айта алмаймын, бірақ қандай баға алғандығын, немене қызықтайтығын бағып отырмаса, ол кәдімгідей ол әкелік міндеттен бас тартқан сияқты, ол ауыр болады, оның ертең салдары болады. Аға, тағы бір сұрақ, жаңа қазіргі жастар оқымайды деп айтып отырсыз, соңғы рет қандай кітап оқыдыңыз? Ой, аға, кітапты осыдан неше, мысалы көп оқитын шығар.
Соңғы кітабыңыз оқыған? Соңғы кітабым ба? Бағана кейінгі ең соңғы аударылған Құранды, ана Абдрахман Омарлардың аударған Құранын бір қарап шықтым. Одан кейін бір арпалыс дейтін кітап оқып жатырмын. Одан кейін энциклопедияға, мына ұлттық спорт түрлерінің энциклопедиясын дайындаймыз деген арманымыз бар. Соған байланысты біраз энциклопедиялардың ақтарып қарап шықтым. Оқу демекші, кітап демекші, студенттерге осы жарты жыл бұрын деймін, эксперимент жүргіздіңіз. Бір адамның суретін көрсетіп, актердің бір топқа мынау ойбай керемет адам пікірлеріңді айтыңдар дедіңіз, екінші топқа ойбай мынау жаман адам пікірлеріңізді айтыңыздар деп бір-бірлеп кіргіздіңіз. Сонда сіз мақтаған топ, «Я аға, керемет аға» деп, бұлардың күлкісі қандай деп мақтады. Біреуі, «Я аға, дұрыс айтасыз, оңбаған бұлар» деп сіздің пікіріңізді айтып, сіздің сөзіңізге иланып, сізге сенді. Мораль, кез келген адам өзіне таңған пікірмен ғана жүреді, ақ қарасын ажыратып алмай дегенге бейім. Деген ойды дәлелдегіңіз келді. Меніңше, сіз қазіргі өзіңіздің хал жағдайыңызды осы актер арқылы көрсеткіңіз келді ма деген? Негіз сол. Айтайын деген. Бұл жалпы мен ойлап тапқан дүние емес Гүлназ. Бұл «Я и другие» дейтін кәдімгі 70-ші жылдардың басында Киевтегі жаңағы бір ғылыми орталықта жасалған эксперимент. Ал енді қойған адам Иен Маккеллен. Ана күні Путинге хат жазған адам. Сіздерде осындай жаңағы қызтеке пәлеуәтірдің барлығын заңдастыр деп бәленбай 27 Нобель сыйлығының лауреатын қол қойдырып, басқа бір мемлекет, Ресей сияқты кәдімгі азуын айға білген мемлекетке кәдімгі қысым көрсетіп атқан сондай шайтан тұлға бұл өзі. Бір жағынан солдан хабардарғым келді. Екіншіден, білесіз бе, біз көбінесе сырттан таңылған информацияны ешқандай да сүзгіден өткізбестен, жақсыны біреу жақсы десе бұл жақсы дейміз, жаман десе жаман дейміз. Өзімізді ішкі сүзгі адами өлшеміздің қалмағандығына бір реніштен туған. Бұл ақталу болды ма, жан айқайыңыз болды ма? Ақталу да, жан айқай да бар бұл жерде. Бұл жерде сосын енді айқайын ойлансаңдар деген айтайын деген бұйым тайым бір қоғамға. Бір деген адам. Нәтиже шықпайды. Шықпайды. Өйткені мен жалғыздың үні жаяудың шаңы шықпайды дейді. Демек, сізге жақын уақытта әзірге саяси қызмет ұсынылмайды, иә? Мен қазір осы әңгіме айтып отқан әңгімені қайсы саясаттан істеп айта алмаймын. Бірақ саяси нәрседе мен кім Гүлназ, мен жалықтым. Қазір күпінің бетіндей жабылады бірден айтсам. Осы өзімізден шығады. Ана мөр басса басқа болсын, неғылай мөр басып туған ағам болды болса деп мәдие айтады ғой қақабайға. Тура сол сияқты жарайды енді қазақ. Қазақты ұнатпайтындар, қазақша сөйлемейтіндер бірдеңе десе жарайды, түсінікті. Өзінің қандасын ұлт деген сөзді саудаға салып, ауыздан ұлттың қамы дейтін сөз шығып отқан адамдардың өзі қарсы шығып бірден айтқаннан кейін не істейсің? Аға, сіз неге налайсыз? Мен түсінбеймін. Сізді жақсы көретін қаншама қазақ бар, қалың қазақ бар артыңызда. Сізде неге реніш бар осы? Жекелеген топтарға деген реніш, бірақ жекелеген топтарға деген реніш. Кім, Гүлназ, былай ғой. Сен ренжіп, мұңайғанмен сен ешкім аяйын деп тұрған жоқ. Сен мұңайғаның мұраттастарыңды жігерлендірмейді. Сенің жылағаныңа ол сенің оппоненттерің қуанбаса ренжімейді. Жалпы мұңайуды дейтін бір әлсіз адам шығарбасы. Менде мұңайу дейтін нәрсе жоқ. Менде әртүрлі бір қадамдар болуы мүмкін. Енді мен өнердің адамымын ғой. Енді эмоциям бірлік қой. Мен қуанғаным бетімен шығып кетеді. Мен ренжігенім бетімен шығып қойады. Осындай нәрселерден ол. Менің әлсіз жерімде сол жер болуы мүмкін. Мүмкін мықты жерімде сол жер болуы мүмкін. Алла біледі. А бірақ айтпайтын нәрсені айтайын деген нәрсені айтпай қап, мен сөздің атасын өлтірген кезім жоқ. Шайдан алыңыз. Біздің бауырсағымыз ұнамады-ау деймін, бір дәмін көрдіңіз де қойып қойдыңыз. Бірақ бүгін шайдың шекті уақытша тоқтап қалған сияқты. Біздің шайымыз. Гүлназдың қолында шай жоқ. Тамаша. Шоу шығара алмадық, аға. Терең кәдімгі шай үстіндегі бір керемет әңгіме болды. Жақсы, рахмет. Рахмет, аға.